Өкінішке орай, Қазақстанда жеке тұрғын үй секторында өрт дерегі өршіп тұр. Тілсіз жаудың орын алу себептері де әртүрлі. Көбіне қарапайым ережелерді сақтамаудан, дейді мамандар. Сондықтан жылу маусымының алдында үйді аралап, тұрғындармен профилактикалық жұмыстар жүргізілуде. Так, сначала месячника. Айлық басталған алғашқы аптаның өзінде департамент қызметкерлеріне жергілікті атқарушы органдар және еріктілермен бірлесіп 8,5 мыңға жуық үйді аралап сақтық шараларын түсіндірді. Ал жыл басынан бері 80 мыңнан астам ауланы аралап, кемшілік орын алған үйлерге ескерту жасалды. Өрт қауіпсіздігі талаптарын орындамаған 2,5 мың құқық бұзушылық анықталды. Өрт қауіпсіздігі айлығы басталғалы тұрмысы аз қамтылған 57 отбасының үйіне улы газды анықтайтын дабыл қаққыш орнатылған. Жыл соңына дейін осындай 387 құрылғы орнату жоспарланып отыр. Айта кетейік, жыл басынан бері Ақмола облысының аумағында тұрғын үй секторында 379 өрт оқиғасы тіркелген. Одан келген шығын 58 миллион теңгеден асады. Өкінішке орай 19 адам тілсіз жаудың құрбанына айналды. Жазира Нұртаева, Бауыржан Сумағұлов, Көкше ақпарат.